Бүгіннен бастап еліміздегі бизнес нысандар жұмысы қайта жанданды. Десек те, жаңа талаптарға сай енді кәсіпкерлер электронды рұқсатнама алғанда ғана қызметіне кірісе алады. Бұл бағытта Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы Инфо Қазақстан платформасын іске қосты. Сайттың тиімділігі сол, бұдан былай кәсіпкерлер санитарлық талаптарға сәйкестік актісін алу үшін табанын тоздырып, уақытын оздырмайды. Жай ғана infoqazakhstan.kz платформасы арқылы 3 қадамнан тұратын тіркеуден өтуі шарт. Яғни бас санитарлық дәрігердің қаулысын жүктеу, онымен танысқандығын электрондық цифрлық қолтаңбамен растау және әзірлік туралы актін алу. Мұнан соң кәсіпкер сәйкестік актісін шығарып, нысанның кіреберісіне іліп қоюы шарт. Порталда негізінен кәсіпкер нысандар 2 бағытқа бөлінген. Біріншісі, былайша айтқанда, халықтың көп шоғырланатын нысандары, олардың барлығы рұқсат беру арқылы, былайша айтқанда, қосылады. Ал 90%-дайы олар тек өзі хабарлама беру арқылы қосыла береді. Ол ешқандай қиындығы жоқ. Хабарлама беру арқылы бізде айтып кеттік 90%-дай кәсіпкер нысандар іске қосыла береді. Олар тек 3 қадаммен қосылады. Мысалы, infoqazakhstan.kz-порталына кіреді, сосын өзінің инін енгізу арқылы өзінің жаңағы кәсіпкер нысаны сол жерде бүкіл мәліметтері шығады.